Баршаңа сәлем. Біз бүгін Астана телеарнасында көрсетіліп жатқан Ессіз махаббат сериалында Чинар Йылмаздың рөлін сомдайтын Бурак Юрюк туралы айтамыз. Сондықтан лайктарыңызды басып, пікірлеріңізді жазып қойыңыздар. Бурак Юрюк 1995 жылы 26 мамырда Стамбул қаласында өмірге келген. Бойы 1,88, салмағы 74 келі. Жұлдызнамасы егіздер, көзінің түсі қоңыр. Оның ата-анасы медиа саласының қызметкерлері. Екеуі газетте жұмыс жасап жүрген уақытта кездесіп, ұнатып, сонан кейін отау құрған. Ол 6 жасынан бастап актерлыққа қызығып, түрлі курстарға бара бастаған. Есегесін Байкент университетінің театр факультетінде білім алған. Әкесі ITV арнасында жұмыс жасайтындықтан сондағы бір-екі сюжетке түскен. Бұл 2002 жылы Секрет дүниясы телехикаясы болатын. Сонымен қатар Түркияның ең атақты футбол клубы Фенербахше сапында аздаған уақыт топ тепкен. Актер 4N1К телехикаясындағы Барыш Озансой рөлін ойнау арқылы танымалдыққа ие болды. Сонымен қатар Құпиялар әлемі, Біз ажырасамыз, Қорқыт ата хикаялары, 20 минут, Мен оны қатты жақсы көрдім, Менің жүрегімді ұстаңыз, 2020, 4N1К, Жаңа бастамалар, 2021, Дамба, Махаббат логикалық кек сынды сериалдарға, сонымен қатар Перде, 4W1W сынды фильмдерге түскен. Бурак Юрюктің өмірі туралы видео ұнаса, лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер.